Алдымен елорда жаңалықтары. Еліміздің түзеу мекемелерінде бизнесті өрбіту мәселесі қызу талқыланды. Парламент мәжілісінде өткен қылмыстық атқару жүйесін жаңарту мәселесіне арналған отырыста прокурорлар мен депутаттар сотталғандарды еңбекке тарту мәселесін талқылады. Қазақстанда сотталғандар саны 40 мыңның үстінде, ал олардың 50% еңбекке жарамды. Алайда осы еңбекке жарамды сотталғандардың тең жартысы жұмыспен қамтылмай отыр. Бас прокуратура мен қылмыстық атқару жүйесі комитеті өкілдері темір тордың арғы жағында жазасын өтеп жатқандар толық жұмыспен қамту үшін түзеу мекемелеріне еңбек қатынасын қадағалап отырған еңбек республикалық мемлекеттік кәсіпорынды жабуды ұсынады. Прокурорлардың айтуынша, аталмыш кәсіпорын қазына қаржысын талан-таражға салып отыр. Толығырақ Әселім Әбілдинова бейнематериалында. Дзю мекемелерінде бизнесті дамыту мәселесі дау тудырды. Прокуратураның ұсынысы бойынша дзю мекемелерінің басшыларына сотталғандар жұмысқа тұрғызу, мекемелердегі кәсіпкерлікті бақылау құзырын беру керек. Бұл орайда прокурор Жақып Асанов осы іспен айналысып жүрген еңбек республикалық мемлекеттік кәсіпорынның жұмысына күмән келтірді. Прокурордың айтуынша, бұл кәсіпорын қазына қаржысынан өзіне пайда тауып отырған мекеме. Мысалы, аталмыш кәсіпорын тонна балық алып, оның басы мен құйрығын кесіп, қайта сатқан. Осылайша 20 миллион теңге тап-таза пайда көрген. Алайда прокурордың еңбек кәсіпорнын жабу туралы ұсынысына депутат Сабилянов үзілді кесілді, қарсылық білдірді. Ол таратқаннан ешнәрсе шықпайды. Ертең біз 6,5 мың адамға қазіргі кезде жұмыс беріп отырған мекемені тарататын болсақ, сондай 6,5 адамға жұмыс беретін мекемені ертең таба алмай қалуымыз да мүмкін. Соған асығыстық жасамай, бірінші солар қалай істеп жатыр. Мүмкін жақсы оборудование, жақсы құрал жабдықтарды алып, жаңа технологияларды алып, жаңа кәсіпкерлерді соған тарту керек шығар. Ал енді мен мекеме басшыларына кәсіпкерлікпен айналысуды беруді онша қолдамаймын. Өйткені олар бірінші кәсіпкерлікке не керек? Кәсіпкерлікке жұмыс істеуге өзіне жағдай керек. Ал ан жерде отырғандар көбінесе олар бөгет жасауы мүмкін. Бұл дереу оны жапсын деп мен айтқан жоқпын. Әрбір колонияның өзінің жағдайы бар. Ол жағдайды әрине ескеру керек. Ол асығыстық болмау керек. Бірақ жалпы заңдарға мынау ең алдымен мына ойық дейміз, соған міндетті түрде біз айтып отырмыз, жасау керек. Бұл дауға отырысқа қатысқан Норвегияның әділет министрінің орынбасары араласып, мәжілісменнің пікірімен келіспейтінін айтты. Мен сізбен келіспеймін. Түзеу мекемесінің басшысы мұндай шешімді қабылдауы керек. Оған мұндай жауапкершілік берген дұрыс. Норвегияда бұл тәжірибе кеңінен қолданылады. Ағымдағы жылы елімізде 10 мың сотталған бостандыққа шығады. Не жұмыс жоқ, не ақша жоқ. Әрине олар қылмыс әлеміне қайта оралады. Ал темір тордың арғы жағында отырғандардың саны елімізде 40 мың үстінде. Олардың 50% еңбекке жарамды. Алайда осы еңбекке жарамды сотталғандардың тең жартысы жұмыспен қамтылмай отыр. Құзырлы органдар тіпті өзге елдердің тәжірибесін зерттеген. Беларусияда түзеу мекемелер салықтан босатылған. Нәтижесінде сотталғандардың 97% жұмыспен қамтылған. Ал көрші Өзбекстанда түрмелерге мемлекеттік тапсырыс береді. Осылайша жазасын өтеп жатқандардың 80% жұмыс істейді. Ресейде өндіріс толық түзеу мекемелеріне берілген. Тек Омск облысында бір мекеме жыл сайын 700 миллион доллар пайда табады. Ал Қазақстанда бұл мәселе әлі күнге дейін шешілмей құр сөзбен талқылануда. Шешілуі тиіс мәселелер. Мемлекеттік тапсырысты түзеу мекемелеріне беру керек. Мекемелерде кәсіпорындар жұмыс орындарын ашу керек. Салықтан босату мәселесі де тұр. Айта кетейік, түзеу мекемелерінде жазасын өтеп жатқан әрбір сотталғанға салық төлеушілердің есебінен жыл сайын 650 мың теңге жұмсалады. Әселім Әбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.